Қазақ тілі бойынша бүгін қарастыратын тақырыбымыз себеп бағыныңқылы, мезгілі бағыныңқылы сабақтас формалас сөйлем және лексикалық тақырып мен өз елімде жан жақты білім аламын. Сабақтан білетіндеріңіз мезгілі бағыныңқылы, себеп бағыныңқылы сабақтас формалас сөйлемнің жасалу жолдарын үйренесіздер. Сабақтан үйренетіндеріңіз Қазақстан Республикасының білім беру жүйесі туралы сұрақтар дайындауға, себеп бағыныңқылы, мезгілі бағыныңқылы сабақтаста құрмалас сөйлем құрауға үйренесіздер. Білімді бағалау жүйесі көрсетілген 5 білім негізінде жүзеге асады. Өткен сабақты қайталап көрейік. Сабақтас құрмалас сөйлем. Ол бір, екі, немесе бірнеше жай сөйлемнен тұрып, күрделі ойды білдіреді. Және оның бірінші сөйлемі тиянақсыз болып, жеке өзі сөйлем бола алмайды. Сондықтан да оны біз бағыныңқы деп атайды екеміз. Екінші сөйлем баяндаушы тиянақты болып, сөйлем құрауға негіз бола алғандықтан біз оны басыңқы деп атаймыз. Басы бағыныңқы сөйлем басыңқыға қашанда бағынады. Бірақ сұрақ қойған кезде біз басыңқыдан бағыныңқыға қояды екенбіз. Сол арқылы біз сабақтас құрмалас сөйлемнің түрін анықтаймыз. Қайтпейінше бұл тақырыпты түсінбейсің. Мұғалімге бармайынша. Яғни бұндағы мұғалімге бармайынша бағыныңқы болады, бұл тақырыпты түсінбейсің, басыңқы болады. Және біз өткен сабақта, сабақтас құрмалас сөйлемнің қарсылықты және шартты деген түрлерін қарастырдық. Қарсылықты бағыныңқы сабақтас құрмалас сөйлем, бірінші сөйлем, екінші сөйлемге қарама-қарсы мәнде айтылады. Мысалы, мен қанша тесіле қарасам да, Маржан маған назар аудармады. Осы жердегі бірінші сөйлем, мен қанша тесіле қарасам да, бағыныңқы сөйлем. Екінші басыңқы сөйлем, яғни Маржан маған назар аудармадыға қарама қарсы мәнде болып тұр. Сұрақ қойған кезде, қайтсем де Маржан маған назар аудармады, яғни басыңқыдан бағыныңқыға қояды екеміз. Сол арқылы біз оның қарсылықты бағыныңқы сабақтас құрмалас екенін табамыз. Келесі түрі шартты бағыныңқылы сабақтас құрмалас сөйлем. Бірінші сөйлем екінші сөйлемнің шартын білдіріп тұрады. Сабақ оқымай бес алмайсың. Жүрдегі сабақ оқымай бағыныңқы сөйлем. Себебі баяндаушы тиянақсыз болып тұр. Бес алмайсың басыңқы сөйлем. Сөйлем болуға ұйытқы болып тұрған. Енді сұрақ қоямыз. Басыңқыдан бағыныңқыға сұрақ қоямыз. Қайтпей бес алмайсың. Осы сұрақ арқылы біз сөйлемнің шартты бағыныңқылы екенін біле аламыз. Бүгінгі сабақта қарастыратынымыз мезгілі бағыныңқылы сабақтас құрмалас сөйлем және себеп бағыныңқылы сабақтас құрмалас сөйлем. Себеп бағыныңқылы сабақтас құрмалас сөйлем бағыныңқысы басыңқы сөйлемнің себебін білдіріп тұрады. Сұрақтары неліктен, не үшін, несі үшін, не себепті, неге. Енді себеп бағыныңқылы сабақтас құрмалас сөйлемнің жасалу жолдары ғандықтан, гендіктен, қандықтан, кендіктен, мысалы барғандықтан, келгендіктен, ғаны кені, қаны кені және үшін, келгені үшін, айтқаны үшін, ма, ме, ба, бе, па, бе және и, бер, мей. Үшінші жақтағы етістік және деп, мысалы болады деп, айтады деп, ған кен, қан кен және
соң, келген соң, айтқан соң. Енді мысалға көшек. Себеп бағынықылы сабақта құрмала сөйлемге мұнандай мысал алуға болады. Күн жылы болғандықтан біз серуенге шықтық. Бұл жердегі бірінші сөйлем күн жылы болғандықтан бағынықылы, себебі оның баяндаушы тиянақсыз. Біз серуенге шықтық басыңқы. Оның баяндаушы тиянақты сөйлем болуға ұйытқы болып тұр. Бірақ бағыныңқы сөйлем басыңқы сөйлемге бағынып тұрады. Сұрақ қоямыз. Сұрақты басыңқыдан бағыныңқа қарай қоямыз. Не себепті серуенге шықтық? Сұраққа жауап беру арқылы біз сөйлемнің себеп бағыныңқылы екенін білеміз. Күн жылы болғандықтан. Екінші сөйлем. Күн жылы болды деп біз серуенге шықтық. Бұл жердегі бірінші сөйлем күн жылы болады деп біз серуенге шықтық. Енді жасалу жолына тоқталып кететін болсақ, күн жылы болады деп, яғни үшінші жақтағы етістік күннің орнына біз ол деп ала аламыз. Және деп деген көмек сөз арқылы бізде себеп бағыныңқылы құрмала сөйлем жасалып тұр. Сұрақ қоямыз, басыңқыдан бағыныңқыға қарай қоямыз. Не себепті серуенге шықты? Күн жылы болады деп. Келесі біздің өтетін тақырып, мезгіл бағыныңқылы сабақтас құрмала сөйлем. Бағыныңқы сөйлем басыңқы сөйлемнің мезгілін білдіріп тұрады. Сұрақтары қашан, қайтсе, қашаннан бері, қашанға дейін. Жасалу жолдары ғанда генде, қанда кенде, келгенде айтқанда, ғанға, генге, қанға, кенге, және дейін, шейін, келгенге дейін, айтқанға шейін, ғаннан геннен, қаннан кеннен, кейін, соң. Келген соң, айтқан соң, және тағы басқа. Ған ген, қан ген, сайын, келген сайын, айтқан сайын. Ған ген, қан ген, кезде, сәтте, уақытта. Келген кезде, айтқан уақытта. Ғанша генше, қанша генше, келгенше, айтқанша. Қалы келі, қалы келі, келгелі, айтқалы. Ма, ме, ба, бе, сы, жұрнағы, бұрын, келмес бұрын, айтпас бұрын, ысымен, ысымен, сымен, сымен, келісімен, айтысымен, арда ерде, да, келерде, айтарда, сасе, жүктік жалғауы, келсем, барсам. Енді мысалға көшейік. Екеуі кешке үйден шыққанда қонақтар әлі тарамаған екен. Бұндағы бағыныңқы сөйлем екеуі кешке үйден шыққанда жасалу жолы қанда жорнаға арқылы болып тұр. Ал басыңқы сөйлем қонақтар әлі тарамаған екен. Сұрақ қоямыз. Яғни басыңқыдан бағыныңқыға қоямыз. Қашан қонақтар әлі тарамаған еді? Екеуі кешке үйден шыққанда. Осы арқылы сұрақ қою арқылы біз сөйлемнің мезгілі бағыныңқылы сабақтас екенін білеміз. Келесі сөйлем. Еркін түс ауа шеберханаға келсе, шақып жігіттерімен жоқ. Бағыныңқы сөйлем. Еркін түс ауа шеберханаға келсе, жасалу жолы се жорнақ арқылы.
бағыныңқы сөйлем, басыңқы сөйлем, жақып жігіттерімен жоқ. Себебі, бұның баяндаушы тиянақты болып, сөйлем құрауға ұйытқы болып тұр. Сұрақты қоямыз басыңқыдан бағыныңқыға қарай. Қай кезде жағып жігіттерімен жоқ. Үшінші сөйлем. Мен айтқанға дейін ол жазып қойыпты. Бағыныңқы сөйлем. Мен айтқанға дейін. Жасалу жолы. Қанға дейін. Қанға деген жорнақ, дейін деген көмек сөзін арқылы бізде мезгіл бағыныңқылы жасалып тұр. А оның басыңқы сөйлемі ол жазып қойыпты. Сұрақ қоямыз басыңқыдан бағыныңқа қарай. Қашанға дейін жазып қойыпты. Олай болса, бүгінгі лексикалық тақырыбымыз мен өз елімде жан-жақты білім ала аламыз. Олай болса, лексикалық тақырып бойынша біз негізгі үш сұраққа жауап берейік. Қазақстанда қандай жоғарғы оқу орындары бар? Олар Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті, академик Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университеті, Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік мемлекеттік университеті және Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті. Қазақстан Республикасында жоғарғы білім берудің қандай жүйелері бар? Жоғарғы базалық білім беру, жоғары мамандандырылған білім беру, жоғары ғылыми педагогикалық білім беру жүйелері бар. Жоғарғы базалық білім беру дегеніміз бұл біздің мектеп, колледж. Осы білім беру жүйесіне жатады. Жоғары мамандандырылған дегеніміз университетте, институтта алатын білімдеріңіз. Жоғарғы педагогикалық, ғылыми педагогикалық білім беру жүйесі дегеніміз ол магистратура және докторантура жатады. Дамыған 50 елдің қатарына ену үшін еліміздегі білім беру жүйесінің мүмкіндіктері қандай? Гуманитарлық, педагогик, технологиялық білімі бар, сауатты, ұйымдастырушылық қабілеттері жоғары, мамандар елімізге қызмет еткенде, біз дамыған елдердің қатарына ену мүмкіндігі туады. Яғни, саналы білім алған кезде, одан сауатты маман шыққан кезде, соның нәтижесі арқылы біз 50 елдің қатарына ене аламыз. Келесі тапсырма, бағыныңқылы сөйлемді, сөйлемнің басыңқы сыңарын жазайық. Қазақстанда жастар жан-жақты білім алғандықтан, елімізде сауатты мамандар көп. Мамандандырылған білім алған кезде, біз жақсы жерде жұмыс істей аламыз. Арнаулы орта білім беретін оқу орнын бітірген соң, мен жоғары оқу орнына түсемін. Біріншісі, бірінші сөйлемге сұрақ қоямыз. Не себепті елімізде сауатты мамандар көп? Оның жауабы Қазақстанда жастар жан-жақты білім алғандықтан. Сұрақ қою арқылы біз бірінші сөйлемнің себеп бағыныңқылы құрмаласы екенін білдік. Екінші сөйлем. Қашан біз жақсы жерде жұмыс істей аламыз?
сұрақтың жауабы мамандандырылған білім алған кезде. Осы арқылы біз сөйлемнің мезгіл бағын арқылы сабақтасы құрмаласы екенін білдік. Келесі сөйлемге, үшінші сөйлемге сұрақ қойық. Қашан мен жоғарғы оқу орнына түсемін? Жауабы арнаулы орта білім беретін оқу орнын бітірген соң. Сұрақ қою арқылы біз сөйлемнің мезгіл бағын арқылы сабақтасы екенін білдік. Бүгінгі сабағымыз сіздерге түсінікті болса, онда үй тапсырмасын алыңыздар. Бірінші тапсырма. Сөйлемдерді аяқтап, сабақтас құрмалы сөйлемнің түріне қарай ажыратасыздар. Сөйлемдер төменде берілген. Сіздерге берілді бағынғы сөйлемдер, енді осының мағынасына қарай сіздер басынғы сөйлемді жасасыздар. Және әрбір сөйлемнің сабақтасын түріне қарай ажыратасыздар. Екінші тапсырма. Мәтінді оқып, мазмұнына байланысты бір сұрақ дайындайсыздар. Екінші тапсырма. Үшінші тапсырма. Мәтіннен сабақтас құрмалас сөйлемдерді тауып, оны түрлеріне қарай ажыратасыздар. Сіздерге мәтін берілді. Мен өз елімде жан-жақты білім ала аламын деген тақырыпта. Жақсы, олай болса, іске сәт.